Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Біз де Абайдың елінен, ұлылар елінен сіздерге дұғай-дұғай сәлем жолдаймыз. Елімізге өзіміз күнді сүйіп тыңдайтын домбыра арнасының балаларымыз, журналистер келіп жатыр екен. Бұйымтай жол бірақ нәрсе, елдің барлық бақыт байлығын көру емес, рухани жан дүниесін көруге келіп жатыр екен. Ел айтық қойған емес. Тағы да осындай ұлыларды өсірген топырақта мұндай қасиет қадыр қандай келген, бабалар қандай екен деген мақсатта соны елге, жұртқа тағы да айта түсірек деген ниетпен кетті. Балаларымызға біріншіден рахмет айтамыз. Бірақ енді әлине осы құнекеңді әлі алаш жұрты толықтанып болған жоқ. Құнанбайды олар сол бұрынғы Мұхтар бабамыз жазып кеткен Абай романындағы қатал, бетіне жан қаратпайтын суық қатыгез адам ретінде суреттейді. Сол дүниемен соны ұғылық қалған дүние ғой. Бірақ Құнанбай Өскенбайұлының бүкіл алаш жұртына, алаш тарихына сіңірген еңбегін көп адамдар сезе бермейді. Әңгіме дүкен құрып отырған кезде біздің елдің азаматтарының өзі Құнекең жөніндегі жаңа қопсытып жаңағы дүниелерді айтты. Сосын мен ренжідім. Абай елінің ақыны болғаннан кейін ойландым. Ай мынау біз бүйтіп өретін болсақ Құнанбай бабамызды жалпы қазақтың тарихының артынан өшіріп тастаймыз ғой. Мынау не деген сұмдық? Деп сол қопсытқан дүниелерге ыза болып үйге келіп Құнанбай деген өлең жаздым. Кейіннен Кентау Назарбек деген біздің өзіміздің жерлес композиторымыз жаңағы өлең қолына тиеді де оған ән жазады. Содан Құнанбай деген ән туды. Сондықтан Қоныстай сен енді соны шырқап жібересің ғой деймін. Мынау алаш жұртына тыңдасын мынау кісілерді біздің бабамыздың қандай болғанын. Арыстанда Құнанбай, алысқанда Құнанбай, осы сөздер ұрпақта адастырды тұмандай. Қанша ғасыр өтсе де барша қазақ жабылып, ұлы Абайдай данышпан отыр, бірақ туа алмай. Ұлы Абайдай данышпан отыр, бірақ туа алмай. Айдатқанда Құнанбай, байлатқанда Құнанбай, осы сөздер бабамда шағады бәлі жыландай. Қаратабан жалшанын ұрпақтары есірді, қажатамның қолына жүрген суда ұялмай. Қажатамның қолына жүрген суда ұялмай. Қасқанда Құнанбай, қара басқанда Құнанбай, осы үсті осылай өршітеміз ұялмай. Шынжыр балақ шұбар көз Құнанбай қазақтың, шырылдайды уақыт Шыңғыс таудан шығармай. Шырылдайды уақыт Шыңғыс таудан шығармай. Шыңырауға көмсенді шандықтың түбі бір шығар, жоғалмайды тұлғалар ұлықтай дауыл тұбар. Қарақылды қақ жарар Құнанбайлар қалс егер, адамзатқа ой ортақ Абайдай бір ұлды бар. Адамзатқа ой ортақ Абайдай бір ұлды бар. Ұлтым деген ұлтымай, ұрпақтығым ойлайды. Асып туған тектіні танымасан сол қайғы,
атадан жарымызға арғымақ мінген көсемдер, Құдайым құлай сүйген қол құнанбай бәрбір болмайды. Мынау ағашаяқ дегенде шынаты азан қойып шақырған Берікбол Көпенұлы деген. Ол мында осы және қарауылдан 25 шақырым жері Тақыр деген жер бар. Сон және Мұсабек деген қыстақ бар. Сонда 1861 жыл туған Ру Боқай екен тобықтың ішінде. Анау Боқай деген тау бар осында, Шыңғыстау мен орданың ортасында Боқай тау. Соның бауырында өскен екен. Мына атақты әміренің айтатын ағашаяғы осы кісінің әні 1925 жылы Әміре Қашауай Парижге барып, осы әнді салады ғой, осы әні арқылы бүкіл әлемге танылады. 1900 жылдың басында Әміре тұрмыс жағдайымен Қаражан байдың Семейдегі өндірісіне барып жұмыс істейді екен. Ахаң сонда әлгі жиі-жиі Семейге барып, Қаражанда жұмыс істеп, Түйемойнақ аралында ойын-сауыққа қатысып жүрген кезде Әмірені көріп, Әміре ағашаяқ келік деп ағашаяқтың әнін үйреніпті. Қаншама Әміре мықты болғанмен ағашаяқ жанында отырғанда әннің иесі отыр ғой, бүгіс рұқсат берсе айтайын, әйтпесе бүгісін өзі айтсын дейді екен. Сол ағашаяқтың әніне деген әмірен ілтипаты қандай? Екі өнер адамның үндесіп бірін-бірін тауып алған жағдайы бар. Қазақ болғаннан кейін, ел болғаннан кейін, ел өнерсіз болмайды. Және Абайдың айналасында өнерпаздардың аты жойылмауға тиіс, елдің есінде қалуға тиіс. Бауырым, бір ән сал. Шәкер атамыздың Дауа деген бір әнін орындап берейін. Көңілде бар, көзде жоқ, мен тір арбам. Айрылу бар, айрылған қосылу бар. Сен атам деп мен ботам, жүрміз зарлам. Деген давам, көз жанарым сәулем, сенсіз қараң дәурен, сағындым еркем, өмірімнің көркем. Сағыныштың салмағын әнмен кейін серпем. Аманат сәлем арында жүре жауап береді алда барба. Үміт қайық көл қылып көздің жасын, сәулем саған қиял мен болам барма. Ахо, шағылмайды табым, көрсем деген давам. Көз жанарым сәулем, сенсіз қараң дәурен, сағындым еркем, өмірімнің көркем. Ағыныштың салмағын әнмен кейін сен.
ән деген өзі Алланың беретін дүниесі. Ешкім де оны оқытып, ешкім дайындап шығармайды. Тек қана мектеп деген дүние бар. Содан өтсең болды әнші. Үлкен кеше бір жан ақан, анау бәрі бар ғой. Солардың бәрін кім оқытты? Ешкім де оқытқан жоқ. Тек ғана айту мектебі бар әннің үлгісі қалай салу керек әнді. Дауысты қалай шығады. Соны білсе болды. Жәнібекті ұланшы дейміз. Ұланшы әміре. Кеше Париждің люстраны дірілдеткен дауысының күші. Ал енді Жәкеңді қалай айтасыздар деп сұрақ қоямын. Сонда кәдімгі үлкен ағаларымыздың өзі бұған ештеңе айта алмай қалатын кез болады. Сонда мен айтамын. Адам туралы кез келген дүниені адам шынайы ойланатын болса, ол жетпей қоймайды. Талаптыға нұр жауар деген қазақтың сөзінің бір беталды айтылмаған. Сен ізденетін болсаң бәрін табасың. Сонда Жәкеңді қараңыз. Әнші, ол әнші. Кешегі біздің дәстүрлі әннің тамырынан нәр алған, оның бүгін шығатыны дейін әкеп бізге жеткізіп беріп кеткен Жәкең. Ендеше бұл әнші ма? Енді Жәкең деседі, оның кейін ән шығарды. Ол композитор ма? Композитор. Оның кейін Жәнібек кітап жазды. Ендеше Жәнібек жазушы ма? Жәнібек жазушы. Ақселеу екенім жүргізген зерттеуі бар. Бұл зерттеуші ма? Зерттеуші. Ендеше әнші дейтін себебі қазақтың әнінен тамырына нәр алып тұрып, осындай ән салатын, тіпті мен былай деп айтайын, қай композиторды айтып бересің? Мұқым қазағанын салып бересің? Қай жазушын айтып бересің? Қалғанның шаңын шығарып айтып бересің? Қай ақынды айтасың? Міне, қай зерттеушін айтасың? Жоқ. Ендеше Жәнібекке ұлы деген сөз дәл деп тұрмыз. Жәкең осындай құрметті қасиетке ие болғаны оның Алланың берген үлкен қасиеті ғой. Халқының елеулісі болған адам сол Жәкең туралы елінің аңсап шығарған азаматтардың көкірегінің қарсы айырылып кеше бірге жүрген күні дәурендері қойларына түсіп шығарған әні бар. Сол әнді көсенсен орындап берсең. Әнін қайда Жәнібек әнін орындап берейін. Еліңді сүйуші едің жаның менен. Шынайы болмасың мен барың менен. Қаршадай қарауылдан бір баласың. Танылдың барша жұртқа әнің менен. Әнің қайдеу Жәнібек, әнің қайда асқақтатып, шырқатып салынбай мау. Сағыныштан егіліп жан жүрегім, тарқатаман шерімді осындайда. Халқым не дүлдүледің, бұл едің. Кетермей құлағымнан үнің сенің. Тілінен сөйліп кетсе балтамызған, баршелің сағынадау Жәнібегім. Әнің қайда Жәнібек, әнің қайда асқақтатып, шырқатып салынбай мау.
сағыныштан егіліп жан жүрегім. Тарқатамын шерімді осындайда. Қарымсыздар, қымбатты қазақ елі, бүгін мұнда ұлылар туған қасиетті киелі Шыңғыстауға Абай еліне домбыра телеарнасының ұжымы келіп, елдің тарихын, елдің өнерін түсіреміз деп жатыр екен, осыған риза болып отырмыз. Ол қазақ қашанда қиындықтарды бастан кешкен, талай зұлматтарды, талай завалдарды көрген, кең даланы еш уақытта қимаған, ұрпағына қалтырып кеткен, иілсе де сынбаған, сүрінсе де құламаған ұлы рухты халықпыз ғой. Арғын ішіндегі жетім момын елі де біздің ата-бабаларымыз да осындай қиындықты бастан кешкен. 17-ші ғасырдың басында құба қалмақтардан қиындық көрген, зәбір көрген аталарымыз ұрпағына жайлы жер іздеп жиделі байсынға бет түзейді. Бүкіл орта жүздің ақылшысы Әнет бабам 3-4 жасар бала екен, ұлы дүрмекпен бірге кеткен екен. Мына Ырғыз өзені, Елек өзені дейміз, сол маңға барып, сондағы ағайынның ішінде болады. Сонда ұлы бабамыз мынау Абайдың арғы атасы Ырғызбай Ырғыз өзенінің бойында туған екен. Одан өтіп, жайлы жер іздеп, тағы да ордың қарағашына барады. Кейіннен мына Кеңгір өзендерінде жағасында Кеңгірбай би бабамыз туған. Осылай ұзақ жылдар жүріп, 60-70 жыл жүріп, кейіннен осы ел өзінің кеткен жері қалмақтардан тазарып, мына жер тыныштық орнағаннан кейін осы елге қайтып келген екен. Сол кезде Қараменде деген бабамыздың шығарған өлеңі бар екен мынандай деген. Басында сырдан шығып орға келдік, табан тиіп жүре алмай зорға келдік. Қол алдында құрулы халқы деген бұл жаққа баққа емес сорға келдік деп сол кезде өзінің мұңын білдірген өлеңі тарихтан бізге жеткен екен. Сол кездегі мына шыққан ән Көкше топ шақын шығарған екен. Әнет бабаның інісі Әйтектен туатын Олжай бабамыз соның музыкасын шығарған көрінеді. Қаратаудың басынан көш келеді, көшкен сайын бір тайлақ босып келеді. Ағайынынан айырылған жаман екен қара көзден мөлтілдеп жас келеді деп басталатын әнді бүкіл қазақ біледі ғой. Міне сол кезде біздің аталарымыздан қалған дүние екен. Шәкәрім бабамыздың поэмасында айтылатындай Әнет бабаң арғынның ел ағасы, әрі би, әрі молла ғұламасы, орта жүзгендігі айтқан ғадыл екен сол кезде 95-ке келген жасы дейді. 3 жасар болып кеткен біздің Әнет бабамыз сонда 95-ке кеп, ұлы көшке ере алмай Түркістан жағында қалған. Оны кейіннен мынау Көкенай бабамыз Қожа Ахмет Яссауидың кесенесіне апарып қойған екен. 1780-ге қарай осы елге келіп біздің жұртымыз тұрақтаған екен. Кезінде Әлмағамбет әнші Абайдың әншісі болған білесіздер, сол Әлмағамбет атамыздың шөбересі қанат отыр, кезек берсек. Ақтан бердің термесін айтып берейін. Етіп бірінді мінер мекен біз, көдерден баудағып біреуке кейер мекен біз, жағасы алтын жеті жез шығыр шығы торғай көз ақ сауыт кейер мекен біз. Ор қояндай жүгіртіп аш күзіндей бүгілтіп, жолбарыстай шұбарды таңдап бір мінер мекен біз. Ол шұбарды мінген соң қоңыраулы найза қолға алып, қоңыр салқын төс қалып қол төңкерер мекен біз. Жауға да шығар мекен біз, қобыршықтау әндеген толғайда тартар мекен біз. Қобылғы түбі құралай таңдап бір атар мекен біз, шарлауға біткен жапырақ жамылсақ тонар мекен біз, жазыққа біткен бүгілген құлғынсақ тойар мекен біз. Қобылғы сапты қамшалып, құмар мойын ат мініп, қоныста қарар мекен біз. Ел жазылып жайлауда жақсылар кенес құрғанда, құртымыз көкке шашылып, бұрында сөйлер мекен біз.
Ауропадан айғыр салманыз, алмалы арзан деп жаман қатын алманыз. Шабыдан айғыр салсаңыз, жауға да мінер ат тумас, жаман қатын алсаңыз, топқа да кірер ол тумас. Жаман қатын алғаның төркініне бар алмай, төсегінде жата алмай, мен құрбысы келгенде оңды жауап қата алмай, жалғанда ғыр болғаның. Таудан аққан тас бұлақ тасыса ғыяр теңізге, ған шамалы болса да бай қуанар негізге, жақсыдан жаман туса да, жаманнан жақсы туса да. Тартпай қоймас, оу, Құндызды деген ауыл бар бізде, Құндызды өзенінің бойында. Сол жерде Ақтамберлі бабамыздың кесенесі тұр, сол жерде мәңгілікке жатыр үлгісі. Ассалауму алейкум, қазақ елі. Бүкіл халық сыйынып келетін жер кіндігі Жидебайда Евразия кіндігі орналасып, жер ортасы атанып отырса, сол жерге келіп сыйынбайтын, тәу етпейтін адам жоқ. Басқа келген адамдар бір тәрбие алып кетіп отса, бұл енді үлкен бір ғанибетті шаруа. Мынау біздің Шыңғыстауы кезінде Найманкүрі деп аталған жер екен, кезінде мына Жошханды осы мына Қан тауының басында қан көтеріпті. Оған 12 би қатысқан, оның ішінде Майқы би қатысыпты. Сол кезде осы Жошы ұлысының, Ақорда ұлысы қазақ хандығының осы жерде негізі салынған болатын. Соған байланысты мына таудың аты өзгеріп Шыңғыстау деп аталып, ең биігі Қан биігі деп аталатын себебі сол. Сондай-ақ мына Орда тауы, Қарауыл тауы маңайымыздағы, осылардың бәрі тарихи орта болып есептеледі. Оның үстіне осы Сарыарқаның ең биігі де осы Шыңғыстау. Ұзындығы 300 километрге, ені 100 километрге созылып жатқан тау жотасы, оның діңдері бар екен, мына Аягөз жақтағы Делбегетей тауы, біздегі Доғалаң тауы, сосын қазіргі Дегелең тауы. Бір енді ән тыңдап жіберсек. Ақан серінің әні Балқадиша. Құлағаның
шіркінің кербес аттың, шіркін айы салағаным кетті деп балқадиша естігенде құшақтап құшасықтап шіркін айы жылағаным кетті деп балқадиша естігенде құшақтап құшасықтай дүние жылағаным ассалаумағалейкум айбарлы алаш жұрты, қазақтың қасиетін танытып келе жатқан ұлттық құндылықтарымыздың бірі қазақтың домбырасы біздің ұлттық брендімізге айналып отыр. Осы қазақтың домбырасын арқау қып алған домбыра арнасы Хәкім Абай атамыздың есімімен қайта жаңғырып жатқан Абай облысына ат басын бұрып жатса, бүгін Шыңғыстаудың төрінде. Шыңғыстаудың құрсағынан шыр етіп туған сәби адамзаттың асылына айналды. Олай дейтініміз, қарусыз-ақ, найзасыз-ақ, ақылмен, армен, біліммен Абайдай шәкәрімдей бабаларымыз, Мұхтардай даналарымыз әлемдік әдебиеттің, әлемдік мәдениеттің тұлғасына айналғандығы бұл жердің қасиеті деп білеміз. Қазақтың қамын ойлап өткен Құнанбай бабамыз осы шығыс таласына аяқтыға жол ауыздыға сөз бермеген кешегі Ақтайлақ би бабамыз қожаларда келіп, ата дінімізді насихаттауда үлкен алға жоспар қойған екен. Омархан қожаны, Әуез қожаны осы Шыңғыстау жеріне келіп қоныстандырып, шырайлы жер берудің өзінде ұлылықтың ертең бір-бірімен жалғасатынын сезгендігі секілді ғой. Шыңғыстау мен қарт семейдің арасында қатынасып отырғанда түнейтін, әңгімелесетін жер, ұрпақ араласатын жерде бөрлідей киелі өлкеден ата қонысын берсе, сол бөрлідей жерде Мұхтар Әуезов атамыз өзі айтқандай, мұңлы қоңыр қозы анам бөрлім дегендей сол бөрліде қазақтың маңдайына біткен ұлы жазушы Мұхтар Әуезов атамыз келді. Мұхтар Әуезов атамыз дүниеге келгенде сол шілдехана тойында Абай атамның өзінің қатысқандығы көп жерде айтылмай жатады. Сонда Абайға дүниеге келген сәбиге тілегіңізді айтыңыз дегенде сол білімге қарай құштар болсын деген екен. Ал енді Мұхтар атамыз ақылы толықсып, ол кісінің де өзі білімге құштарлығына өзінің Қасымхан деген ағасының тікелей қатысы болған екен. Кейіннен есейіп жетіліп келіп, баладайынан Ұлабайдың өлеңдерін оқи келе, кейін осы елге кеп ақсақалдардың басын қосып, осындағы үлкен Ырғызбай әулетінің шаңырағы Балтақай атамыздың шаңырағына келіп, осындағы көнегөз қарттардың аузынан сол Абай жол роман эпопеясындағы ұлы Абай атамыздың маңайындағы қаншама кейіпкерлерді, сол кездегі заманды, қазақтың тағдырын сол Абай арқылы беруде. Абай атамыздың бағанадан қаншама әндері шырқалып жатыр. Абай атамынан қалған күйлердің бірі өзі екі күйі бар бабамыздың. Бірі Шыңғыстаудың көкорайға боянып, көктемнің бір түнінде Тоғжан апамызға барып, сырласып, қайтып бара жатқан кезде жүрегінен сыр шерте отырып тартқан бір күйі ол май түні. Ал екінші күйі Торжарға деген күй. Оразбай бабамыздың жылайдың бойында шырқырап жатқан жылқының жанынан өтіп бара жатқан кісіні көріп, сонда бас жылқысын шақырып алып, анау өтіп бара жатқан кім екен, неге менің Торжарғамды айналшықтап жүр деген кезде, байеке ол Құнанбай мырзаның сұлтанның оқымысты ұлы Абай екен, сіздің Торжарғаңыз үш айналып өтті деп. Сонда сол кісілердің қасиеті ғой, тоқтатыңдар, шақырыңдар. Сонда Абай атамызға ат шаптырып жіберіп, тоқтатып сізді Оразбай шақырып жатыр деп. Сонда келгенде үш айналып өттім, бұл жылқыға қызыққан екенсің, бұл енді маған мал болмайды, осыны саған бердім деп, сол күні қонақ қылып марқа құлынды сойғызып, сау малға соның етін пісіртіп, Абай атамның жас кезі ғой, сол кезде алдына келген кезде
өмірі жемеген тағамды жеп сол кезде таң қалған екен. Сонда сол торы жорғаны ата бізелімен мінгізіп жүреді екен. Абай атамыз өмірден өткенінше қолына қаршығасын ұстап, мылтығын асынып, сол торы жорғамен саятшылық құрып, аңға шыққандығы белгілі. Бабамыздан қалған мол мұраның бірі торы жорғаны Мейрамханның орындауында бір күй тыңдап алсақ. Шәкір Әбенов атамыз, өзі байдың баласы болса да, өлеңге жүйрек, айыр тілді жыландай шағып алатын, шындықты бетке айтатын өжеттігімен, қайсарлығымен сол кезде талай таяқты да жеген адам екен. Сәкен Сейфуллин атамыздың жанында ат қосшы болған, Жүсіпбек Аймауытов атамызбен бірге соның үйінде тұрып, қаншама дүниелер жазуға көмектескен екен. Бұдан қала берсе Жыралыбы Жамбылдың жанында 10 жылдан астам хатшысы болған екен. Жамбыл бабамыз айтыс ақыны болғаннан кейін, аса жазуға жоқ болғаннан кейін, ол кісінің ауыздан шыққан дүниелерін сол біздің Шәкір атамыз жазып отырған. Шәкір атамыз сол 90-ға келіп өмірден өтсе де қазақтың 5,5 жылдық ғасырлық тарихын жатқайтып отыратындығы. Ол кісінің өзі Таншебер Жапал деген, Кейпім Батыр деген дастандарының өзі қазіргі қазақ поэзиясындағы дастандық, жыраулық стильдегі алдына қара салмай тұрған сөзінің көркемдігі, оқиған дәріптеу жағынан шында бір озық тұрған дүние, бірақ сол көп дәріптелмей жатыр. Ол кісінің әулиелігі енді көріп келдігі бар екен. Кіндігінен туған Дауа деген қызы қазақтың Шәкен Аймауытов атамыз түсірген Қыз Жібек фильмінің бірінші претендент кісі болған екен. Шәкер қызы Дауа. Сол фильм түсіріледі ау деп жүрген кезде Алматы қаласында сол бір ай қалған кезде троллейбустың тоғына түсіп өмірден өтіп кеткен. Сонда енді бүкіл ел боп Шәкірді жұбатайық деп, анау Алматыдан мүрдесін әкеп жерлейік деп, сөйтсе Шәкір атамыз атына мініп тауға кетіп қалған екен. Бір жеті өткеннен кейін таудан түсіп келе жатқанда ел боп енді жолын қуып келе жатқан, өнері де бар, әншілігі де бар, ақындығы да бар, сол жолын қуатын бір баласы еді ау деп халық боп алдынан жоқтайын деп келе жатса Шәкір атамыз, әй, жылап болдыңдар ма, қойдыңдар ма деп айтады дейді. Ойбай атау, сіз тауға кетіп қалып едіңіз, қайдан білдіңіз десе, сендер бір жұма жылаған шығарсыңдар,
Мен бұл бала туғаннан бері жылап келе жатырмын. Бұл сәбиім дүниеге келген кезде қанша жыл жасап, қайдың қай күні дүниеден өтетінін маған аян берген. Мен содан бері жылап келе жатырмын деген екен. Жеккенге неше айда алған, өзі 30 жыл түрмеде отырған, дізе деген өлеңді айтады ғой, осы дізе мені алып қалған. Енді тілінің аштылығынан сол кезде алдымен бұл қазақты басшы жейді, одан кейін қосшы жейді, қорадан қой, қамбадан астық жейді деген өлеңдер арқылы бірнеше жыл енді қаншама азапты көріп, Абай мұрасын дәріптеген. Халық ақыны Шәкір Әбеновтің «Домбыра» деген әнін тартып өтейік, қабыл алыңыздар. Енді мұна домбыра арнасына менің айтатыным, бір ойда жүретін дүниен бар еді. Кешегі біздің үлкендер айтып кеткен дүниені біз жетесіне жете алмай, солардың айта алмаған дүниесін қазір айта алмай, солай бір жүрген жағдайымыз бар. Десең де айтуға тұра келеді. Қадыр ағаның айтқан сөзі бар еді. Нағыз қазақ, қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деді. Неге айтты екен? Біреулер би деп айтады. Ағашты адамға теңегеніз, адамнан артық санаған несі деген әңгіме. Жоқ. Ойланып қара. Қазаққа біткен, қазір қазақ үйді басқа алып кетті. Таз итімізді басқа алып кетті деген әңгімелер көп қой енді. Домбыра бізге маңдайымызға жазылған дүние. Себебі неге? Қазір мен мына домбыраны басқұрттың қолына берейінші бүйтіп. Ән сал деп, өзін ән салсын депті. Бұл сөйлемейді, ол тартылмайды. Өзбекке берейінші, сөйлемейді, тартылмайды. Көрдің бе? Ал біреу дау айтуы мүмкін. Неге басқұрттардың домбыра тартып жүрген күйшілерді бар ғой деп? Дұрыс. Ол біздің қазаққа жүрегі елжіреп тұрған, жүрегі жақынға ғана ол сөйлейді, бағынады. Қалған ешкімге домбыра бағынбайды. Сондықтан біз жетек келіп кететін халықпыз, домбыра ерген жоғары, ойланып қарасыңдар. Сондықтан біздің ең қадірлі қасиетті дүниеміз осы. Ат қойған екенсіңдер домбыра деп өздеріңнің арналарыңа жасай беріңдер, ғұмырлы болсын. Домбыра қалай өмір сүріп келе жатса, осы арналарың дәл солай өмір сүрсін құлыным. Мен тілейтінім осы еліміз аман жұртымыз тыныш болсын әр уақытта. Жақсылықпен, жақсы дүниелерде кездесіп жүруге Алла нәсіп етсін. Ақ ұдайым оңдасын, пайғамбарым қолдасын. Жұмыр жердің бетінде соғыс жанжал болмасын. Ақ ұдайым ақтан бір, ақтан берсең мақтан бір.
Ағдайым бақыт бер, бақыт берсең тасып бер. Ағдайым ғұмыр бер, ғұмыр берсең төрім бер. Батам батам батпасын, батам жерде жатпасын. Алашымның, қазағымның іргесін сақтасын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Берекелі еліміз, мерекелі ел боп дәуірлеп, бала шағаның ұрпақтың қамын ойлайтын, халықтың қамын ойлайтын еліміз мәңгі жасай берсін. Аллаху акбар. Мен айтқаныңыз келсін.